Асыңыз дәмді болсын. Бұл сөздерді Қостанай облысындағы Обаған ауылының тұрғыны Әсел Қасымова жиі айтады. Себебі ол мектеп асханасының иесі. Жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 3 айлық аспаздық курсты тәмамдаған Әсел асты дәмді етіп дайындайды. Қасында 2 бірдей көмекшісі бар. Сөйтіп ол өзін ғана емес, 2 адамды да жұмыспен қамтып отыр. Үзіліс кезінде оқушылар асханаға асығады. Әсел апайлары дайындаған самса мен бәліштің иісі еріксіз тәбеттерін оятқандай. Дәмді асты балдырғандардың бәрі де сүйсіне жейді. Біздің мектептің асханасы өте әдемі. Оның тағамдары өте дәмді. Әсіресе маған пирожкиі ұнады. Өте тамаша асханасы. Әсел Қасымова бұл кәсіпті жұмыспен қамту бағдарламасының арқасында игерді. Алдымен мемлекет қаржысымен 3 айлық аспаздық курсты оқып тәмамдады. Сосын кәсіпкерлік сабақтарына қатысты. Осы бағдарламаға сәйкес берілген шағын несиені қажетіне жаратты. Получила кредит в размере 1 миллион теңге. 1 миллион теңге көлемінде шағын несие алдым. Оған электр пеші, тоңазытқыш, ыдыс-аяқ тәрізді қажетті заттарды сатып алдым. Сөйтіп жұмысқа кірісіп кеттік. Қазір жағдайымыз жаман емес. Жалпы 2012 жылы Алтынсарин ауданы бойынша шағын несиеге 4 миллион 500 мың теңге бөлініп, ол 4 адамға берілген. Қазір солардың бәрі өз кәсіптерін ашты. 2013 жылға 6 миллион по плану берілетін болды микрокредитованияға. Но заявкалар көп түсіп жатыр. Тағы дополнительно ақша сұрап жатырмыз да. Қазір аудандағы кәсіп ашамын дегендердің саны 29-ға жетті. Олардың өтініштерін қанағаттандыру үшін кем дегенде 50 миллион теңге керек. Сондықтан жергілікті мамандар шағын несиеге берілетін қаржының көлемін көбейтуді көздеп отыр. Бұл аудандағы жұмыссыздықтың азаюына септігін тигізеді дейді олар. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.